Саламатсыздар ма? Бүгін біз 129 сабақпен танысатын боламыз. Логикалық есептер шығару деген тақырыбымен. Бірінші, яғни мына берілген сиқырлы шаршыларды, бірінші сандарды көлденеңінен қосып шығамыз. Мына жерде 5-ке 1-ді қосамыз, 6 шығады, 3-ке 7, 4-ті қосамыз, 7 шығады, яғни сандар көлденеңіне қосылып тұр. Енді сандар тігінен қосылады, 5-ке 3 қосылады, 8 шықты, жаңа 5 пен 3. 5, 1 мен 4-ті қосамыз, 5 шықты, 6 мен 7-ні қосамыз, 13 шықты. Яғни сандарды көлденеңге және тігінен қосылып тұр бұл жерде. Келесі, 0-ден 8-ге дейінгі сандардан сиқырлы шаршылар құрастыр дейді. Сандарды көлденеңінен қосты дейді, көлденең 7-ге 0-ді қостық, 7, 2-ге 4-ді қостық, 6. Сандарды тігінен қосты дейді, яғни 7-ге 2-ні қосамыз, 9, 4-ге 0-ді қостық, 4, 7-ге 6-ні қостық, 13. Келесі, шыққан қосымды сәйкес келуі тиіс. Қандай сандарды қою керек? Яғни 7-ге 0-ді қостық 7 болды, 2-ге 4-ді қосқанда 6 болды, 2-ге қосқанда 9 шықты, мына 2-ге қосқанда 4 шықты, 7-ге 6-ны қоссақ 13, 9-ға 4-ті қостық 13, яғни мына бұрыштағы сан тігінен де көлденеңін де қосқан кезде мына бұрыштағы сан дұрыс шығу керек. 9-ға 4-ті қосқанда да, 7-ге 6-ны қосқанда да. Көрдіңдер ғой, бұл сиқырлы, яғни логикалық есеп болып тұр. Келесі бос орындарға сан қой дейді. Яғни мына жерде қандай сандар сәйкес келеді, соны жазып шығамыз. 9-ға 6-ны қоссақ қанша шығады? 15 шығады. Енді қараңдар. Ортада сандарды қойып шығуымыз керек. Үш. Яғни бос орындарға сандарды қойып тексеріп шығамыз. 5-тен 3-ті азайтамыз. 2. Енді қараңдар. Тігінен қосыңдар дейді. Яғни 9-ды 5 азайтамыз. 9-дан 5 азайтсақ тең шығады. 4. 6-ға 3-ті қосыңдар дейді. 6-ға 3-ті қоссақ 9. 15-тен 2-ні азайтсақ 13. 4-ке 9-ды қоссақ 13. Яғни жаңа берілген сияқты есеп құрастырдық. Бұдан алдыңғы есептерде де дәл осындай сиқырлы шаршыларды толтырып шыққан едік. 44-ке 24-ті қоссақ 68, 14-тен 5-ті азайтсақ 9, 44-тен 14-ті азайтсақ 30, 24-ке 5-ті қоссақ 29, 29-ға 30-ды қоссақ қанша шығады? 59, 68-ден 9-ды азайтсақ тағы 59. Келесі 50-ге 15-ті қостық. Қанша? 65. 22-ден 3-ті азайттық. 19. 50-ден 22-ні азайттық. 28. 15-ке 3-ті қостық. 18. 65-ден 19-ды азайттық. Қанша шығады? Бәлкем 20 болып тұр. Яғни бұл 46. 28, 18 қоссақ 46. Тегінен қосқанда да, яғни енді қосқан кезде де дәл осындай жауап шықты. Келесі, әр мәшине белгілі бір санды көрсетеді, оның қай сан екенін анықта дейді. Яғни әрбір мәшине белгілі бір санды көрсетіп тұр дейді, қай санға сәйкес келетінін анықтап шығыңдар дейді. Мынау үшеу бірдей мәшине болып тұр, демек бұл бірдей сандар деген сөз. Бірдей үш санды қоссақ 30 шығады екен. Ол қандай сан екенін анықтау үшін 30-ды теңдей 3-ге бөлеміз. Себебі мына жерде теңдей сандар қосылып тұр. Демек біреуі 10-ға тең екен. Мынаның біреуі 10-ға тең екен. Мынау да 10-ға тең, мынау да 10-ға тең. Енді бұл машинаның 10-ға тең екенін білдік. Бұл кран ғой, иә? Кранымыз 10-ға тең. Міне кран мына жерде де бар, 10 екен. 10-ға 2 дана бетон құятын мынау, цемент құятын, цемент қаратын машинаның екеуін қоссақ 18 шығады екен. Демек, бұл жерден 18-ден кімді азайтып бастаймыз? 18-ден мына кранды азайтып бастаймыз. 18-ден кранды азайтып бастасақ 8 шығады. Яғни мына екеуі 8 екен. Демек 8-ді бөлеміз 2-ге. Тең 4 шығады. Демек мына біреуі 4 екен. 4, 4. 10-ға 4-ті қостық 14, 10-ға 4-ті қостық 18. Яғни бір бетон құятын машина 4-ке тең шықты. Мынау 4, яғни мына 4 қой. Бетон құятын машина ғой. Содан 4-тен бір санды азайтсақ, яғни мына КАМАЗды азайтсақ,
2 çıkar ekel. Demek 4 azaytu 2 deyip, yani münazirden anıttayımız. Bu dengen söz 2. Münazir 2 ekel. 4'ten 2 azaytsak 2 çıkart. Buna maşine 2 eten. Şimdi o münazirde koyup orındayımız. Kıran 10 çıkın. Kelesi 4 çıktı. Odan kiyin 2 çıktı. Barlığını kossak 16 çıktı. 10'a 4 kossak 14. Oğan 2'ni kossak 16 çıktı. Kelesi tapsırmağa köşemiz. Kay tekşenin jazbası kösterilgen. Birinci tekşe ma, ikinci ma, üçüncü ma. Son anıttayımız. Tekşe. Birinci. Yani mına figuran lainin köterip. Bu jerde kaysi biri men, kaysi biri körşü boladı. Son anıttayımız gerek. Mına birinci men. Birinci men. Mına o. Şöyle mına o körşü boladı. Demek osunda körşü bolğandan anıttayımız. Mine mına ağan. Sekiz keletim mınau. Bu üstünden tüsü kerek. Karama karsı bette ornağı su kerek. Karama karsı, yani birincisi durğa kelmey dur. Ekincisini ötemiz. Buğan körş keldi mınau. Jäne üçüncü beti. Bulayınan. Bul durğa kelmey dur. Mınağın bul keldi. Jäne mınau keldi. Birincisini qaytadan köremiz. Mınau. Oğan körşi, yani jan mınau, mınau birinci boldı, mınau üçüncü, jani mınau astında dur. Bulayınan jinalıp kelgende mınau üstüne şıgat, mınau janına tüsed. Jinalıp, jinalıp kelet tağım mına ayağına tüsed ol. Bulayınan bolıp tüsed. Sonda bunu joqarğa qaratqan kezde, mına jaqta bul tur. Bir jaqında mına tur. Demek birincisi sekiz kelip tur. Birincisi sekiz kelip degen jıynastırğan kezde basqalarda, yani sekiz kelip mümkinçiligi bolmay tur. Birincisi sekiz kelip. Kelesi örnekter jazıp esepter çıkar deydi. Balalar jolda toğız bas katırğını şeşip 12 teңге jäne 6 esep çıkardı. Balalar barlığı neşe tapsırma orındadı? Ye 9 қосылған 12 қосылған 6 27. Жалпы қанша екен? 27 екен. Математикалық турнирге әр қайсысында 4 баладан 6 команда қатысты. Турнирге барлық қанша бала қатысты дейді? Әр біреуге 4-тен 6 команда. 4 көбейту 6 деген сөз ол. 24. Қанша жалпы? 24 екен. Келесі оқушы есептерді шығаруға 10 минут. Al 4 dengeli her kaysının şeşüge 2 minuttan yolsadı. Oğuşu tapsırmaları doğrunda o bağırlığı kança vaxt yolsadı deyip dur. Yani esepte çıkar 10 minut. Korsulgan al dengeli 4 tane dengeli. Her kaysına 2 minuttan. Ol degenimiz 4 köbeydü 2 degen söz. Ya bulmasa 4 kosu 4 kosu 4 deyip 4 red 4'te özünüzü kosup şovumuz gerek. 2'ni 4 ret özü-özüne qosıp çıxmamız kerek. 2'ni 4 ret qosıp çıxamız. Ya bolmasa 4-ti 2 ret qosıp çıxamız. 4 qosu 4 dep. 10 qosulğan 4-ti 2 köbeytsek 8. 10-ğa 8-ni qossaq 18. Ya'ni 18 minutta ayaqtaydı eken. Tüsünükti ғой. Осымен бүгінгі сабақта мәм оқушылар, сау болыңыздар.